Облыс бойынша жасыл ел жастар еңбек және құрылыс жасақтарының кезекті 17-ші еңбек маусымының жабылу рәсімі өтті. Оған әр ауданнан штаб жетекшілері мен белсенді өкілдері келіп қатысты. Табиғат жанашырлары биылғы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, түрлі аталым бойынша жеңімпаздарды анықтады. Жыл сайын облыста жасыл ел жастар еңбек жасақтарының күшігерімен көгалдандыру және абаттандыру бойынша ауқымды жұмыс атқарылады. Биыл сарбаздар қатарына 1175 батыс қазақстандық қабылданған, екі қолға бір күрек іздеген жастар көгалдандырудан бөлек құрылысқа, мәдениетке және әлеуметтік істерге де белсене араласты. Биыл атап өтсек, Тедекте, Тасқала, Жәнібек ауданында жасыл ел сарбаздарының күшімен бау-бақша егілген болатын. Бұл республикада болмаған дүние. Жастардың күшімен бақша күтіліп, егіліп, оны сатып және оны тапқан қаражатты қосымша жастарға төлем ақы ретінде берілді. Және де тағы да айта кетсек, ол жасыл ел штабының өзінің жеке меншік дербес басқаруға арнайы берілген паркі болатын. Деркөл кетіндегі сол біздер өзіміз басқаруға алдық қазіргі таңда. Шара барысында табиғат жанашырлары биылғы жылы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, түрлі аталым бойынша жеңімпаздарды анықтады. Жасақтың белсенді сарбазының бірі Азат Саркенжиев, шыңғырлаулық жас жазғы демалысында нәпақа тауып қана қоймай, туған өлкесінің тазалығына үлес қосты. Маусым және шілде айларында жұмыс жасағам жасыл елде. Жасыл елде жұмыс істеп, ауданымызды көркейттік. Осы ауданымызға үлес қосқан болатынбыз. Гүлдер суарып, ағаштар ектік. Шенінде жаңа көп деген питоник қорып, андағы жасап жатқан кісілерге көмектестік. Жасыл ел еңбек жасақтары тұңғыш президент бастамасымен құрылған болатын. 17 жыл ішінде еліміздегі ең белсенді, еңбекқор және креативті жастардың қозғалысына айналып үлгерді. Гүлсара Маратова, Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.